Сәлеметсіздер ме? Әлеуметтік желі қолданушылары. Сарайшық музей қорының дамуының жарқын белестері 1999 жылы Иманғали Нұрғалиұлынан басталады. Міне осы кезеңнен бастап біздің облысымызды басқарған тұлғалар оған лайықты үлесін қосты. Сарайшық қалашығына ерекше назар аударған Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбетов болды. Иманғали Нұрғалиұлы ел үкіметінің 1997 жылы 11 желтоқсандағы Қазақстан мұнай өнеркәсібінің 100 жылдығын өткізу туралы қаулысы қабылданып, жұмыстар атқарылып, сарайшықты дамытуға күш салады. 1999 жылы 7 сәуірде Иманғали Нұрғалиұлының тапсырмасы бойынша әкім орынбасары Нұрпейіс Мақашұлы Мақашев облыс көлеміндегі ірі мекемелермен, мұнай компанияларымен, кәсіпкерлерімен кездесіп, бір ауыздан сарайшық мемориалдық кешен құрылысын бүкіл халықтық құрылыс деп жариялауға келіседі. Нәтижесінде 1999 жылы 3 сәуірде Атырау облысы әкімінің 79-шы шешімі жарияланды. Шешімде Қазақстан Республикасының тарихи-мәдени мұраны қорғау және пайдалану туралы заңын орындауға жалпы ұлттық маңызы бар тарихи-археологиялық ескерткіш болып табылатын сарайшық мемориалдық кешенін құру мақсатында оның бүкіл халықтық құрылыс деп жариялануын орны белгіленіп, облыстық басқармалар мен кәсіпорындарға құрылыстың эскизін сызып, уақытында жүзеге асуын 1999 жылдың 1 қыркүйегінде кешен құрылысын аяқтау жазылады. Кешен құрылысы 2 мамырда басталып, алғашқы іргетасын қалау рәсіміне республика парламентінің депутаты, белгілі ақын Фариза Оңғарсынова мен облыс әкімі Иманғали Нұрғалиұлының өзі қатысады. 1999 жылдың 3 қыркүйегінде облыс әкімі Иманғали Нұрғалиұлы мұнайдың 100 жылдық мерейтойы шаралары аясында сарайшық кешенін ашады. Кешеннің құрамында мешіт, музей және хандар пантеоны болды. Кешеннің ашылуы сарайшық музей қорығының жаңа даму кезеңдеріне жол ашып, ортағасырлық сарайшықта ғылыми зерттеу жұмыстары ұйымдастырылады. Назарларыңызға рахмет.